Сурет тарих айнаса, сондықтан да ұрпақ үшін өте қажет. Мұндағы барлық суреттер құнды. Өткеніміз бен бүгінімізді айшықтайтын фотодеректердің бәрі біз үшін қымбат. 1939 жылы Жамбыл облысы құрылғаннан кейін оның түрлі саладағы қызметін атқаратын облыстық мекемелерді де жасақталды. Соның бірі Жамбыл облысының тарихын жинақтап сақтап отырған қара шаңырақ облыстық мемлекеттік архиві. Архив қызметкерлері айтулы датаны атап өтуде өлке тарихынан сыр шертетін фотоқұжаттардың көрмесін ұйымдастыруды жөн деп тапты. Жамбыл облысының және оның архив қызметінің 85 жылдық тарихына арналған фотоқұжаттар көрмесі өлке тарихын таныту. Архив 2025 бағдарламасы аясында құжаттарды ізденушілерге қол жетімді ету мақсатында ұйымдастырылды. Көрмеге архив сақтауындағы облыстың тыныс-тіршілігінен дерек беретін жергілікті басылымдардың фото корреспонденттерінің суреттері қойылды. Архив қорындағы елімізге танымал тұлғалармен бірге қарапайым еңбек адамдары мен азаматтардың жеке текті құжаттарының көшірмелері бар. Оны өздеріңізде тамашалаған шығарсыздар. Облыс жұртшылығы, жергілікті тұрғындар, оқушылар мен студенттер тарихымызды кеңінен насихаттайтын көрмені аптаның аяғына дейін тамашалайтын болады. Бұл жерде әрине өздеріңіз көріп шықтыңыздар. Осы облысымызға еңбек сіңген тұлғалардың мәдениет тарихы бар. Әкімшілік бөлімде қызмет жасаған тұлғалардың суреттері ұсынылып отыр. Көрмеге 70-ге жуық фото сурет облыстың әлеуметтік, экономикалық және мәдени тұрғыдан дамуына еңбегі сіңген архив қорындағы азаматтардың жеке тетік құжат көшірмелері қойылған. 85 жылдық ішінде жасаған үлкен істерді біздің жастар көрсе екен, бағаласа екен деп соған сенеміз. Ал енді 85 жылға тағы да 85 солай қосыла берсін. Аталған көрменің ерекшелігі тек суретпен жылан сипаттағана емес, әр суреттің тарихы берілген. Болған оқиға Жамбыл жеріндегі кездесулер, сол кездесу куәгерлер айтқан. Жазбаша газеттерде сақталған деректер негізінде тарихнамасы жазылды. Онда елімізге танымал тұлғалармен бірге қарапайым еңбек адамдары да бар. Тахмина Тәліпжан, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақпаев, 77 News.